Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз атопиялық дерматит туралы айтатын боламыз. Атопиялық дерматиттің еміне тоқталамыз. Жалпы атопиялық дерматит дегеніміз бетке болсын, аяққа болсын, жалпы теріде көрініс беретін терінің созылмалы, рецидивті, қабынбалы ауру болып саналады. Яғни бұл толық емделмейді. Сіз оны тек қана өршу сатысы кезінде емдеп, ремиссияға ұстай аласыз. Ремиссияда 6-8 айға дейін ұстауға болады, егер емді дұрыс қолданып, өзіңізге күтім жасаған мақсатта. Егер балаңызда болса немесе өзіңізде болса, осындай мынау өршу сатыларындағы дерматиттің фотолары, қазір қандай крем жағу керек, қанша уақытқа жағу керек, маңыздарды айтатын боламыз. Ең бірінші осы тізеден бастайық. Сыртқы көріністер бойынша атопиялық дерматиттің жедел кезеңі, острая стадиясында. Теріге қарасаңыздар, тізе аймақтарында бетінде қыбыршақтану бар, өршу сатысында тұрған нағыз тері болып саналады. Жалпы бұл кезде атопиялық дерматит тері құрғақ болғандықтан ауаның ылғалдануы өте маңызды болып саналады. Теріні ылғалдап тұру, увлажнитель воздуха қосып қою керек. Жалпы осындай аяқтарға біз не істейміз? Бірінші күні сильный ГГС гормональный маздарды, глюкокортикостероидтарды қолданамыз. Соның бірі беладен деген маз болып саналады. Оны күніне 1-2 реттен артық жағуға болмайды. Бір рет жағамыз, мысалға айтқанда 5-7 күнге береміз. Сосын адвантан деген крем береміз. Адвантан деген крем ол күніне 1 рет жағылады, тоже 10-14 күнге дейін. Бірақ естеріңізде болсын, бұл сыртқы көріністер бойынша тізеге арналған, яғни бетке жағып жүрмеңіздер. Егер де бетте осындай болса, адвантан, синафлан, жалпы беттерге гормональный маздарды жағып келетін пациенттер болады. Ол пероральный, ауыз аймағында бетте дерматиттер тудырып жіберуі мүмкін. Сол үшін бетке басқа нәрсе жағасыздар. Бұндай гормонды маздарды жағуға болмайды. Біз бірінші айттық беладен дедік, маз, екінші адвантан кремді айттық. Одан кейін ғана такролимус, яғни кальциневрин ингибитор препараттарына, пимекролимусқа өткіземіз. Яғни 2 рет күніне жағып, оны 28 күн бойы жағамыз. Сосын увлажнитель воздуха, увлажнитель деп айттық, өте маңызды. Терілерге біз эмоленти всегда пожизненно жағып отыруымыз керек. Өйткені бұл жерде тері өте құрғақ болады. Тері құрғаған сайын ол өршіп кетуі мүмкін. Сол үшін сіз осы острый процесс кішкене басқан соң, міндетті түрде басқа аймақтарға эмоленти всегда жағып жүруіңіз керек. Мысалға, аптекаға барсаңыздар, эмолентидің өте көптеген түрлері бар. Одан кейін біз УФВ сәулесін қолданамыз, ультрафиолетовый сәулелерді бастапқы уақытта 10, 20, 30, солай жалпы 20 секундтан да көбейтіп отыруға болады. 20 секунд, 40 секунд, 60 секунд деген сияқты 4 минутқа дейін біртіндеп көтеретін боламыз. Және де бұл 1 айдың ішінде ультрафиолетовый сәуле аласыздар. Осы емді толық алған кезде біз 6-8 ай бойы ремиссияда ұстай аламыз, бірақ міндетті түрде жаңа айтқан эмолентиді үзбейміз. Сол үшін кейде бір пациенттер болады, бір ғана креммен аз уақыт қана жағады, 5-7 күн сосын тастап жібереді, яғни кетпей жатыр деп қайтадан келеді. Міндетті түрде схема бойынша емді алуыңыз керек. Ал мынау атопиялық дерматиттің эксудативті формасы, эритематозды скамозды формасы. Жалпы балаларда атопиялық дерматит сәби кезінен басталады. Біз бетке гормон тегізбейміз деп жаңа айттық. Бұл кезде біз не жаға аламыз деген сұрақ келеді. Кальциневрин ингибиторлары бойынша бізде элидил деген бар. Біз бұларға бұл гормон емес, және де крем түрін емес, эмульсия түрлері жақсы көмектеседі. Өткен құрамда спирт жоқ, соны алып жағаласыздар. Гормон жаңа айтқандай пероральды дерматит тудырып жібереді. Біреулер синафлан және де адвантан жағып келеді. Егер де бір ескеретін нәрсе, элидил көмектеспей жатса, 1-2 күн ғана, максимум 1 күн, 2 күн ғана адвантан препаратын жағуға болады, өте тонкий слоймен. Содан кейін ғана қайтадан элидилға жағасыздар. Бұл жерде де яғни эмолентилар маңызды, бірақ дәл қазір біз эмоленті жағалмаймыз, бет аймағына. Сол үшін бірінші кішкене өршу сатыларын басып алғаннан кейін ғана эмоленті жағып, бетті де барлық теріні жалпы увлажнять етіп отыру өте маңызды болып саналады. Одан бөлек гипоаллергенный диета
маңызды болуп саналат. Мына мисалга элыдил дегенimiz 3 айлык балага баштап колдона берүүгө болот. Эң үзүлүү кезинде анасы гипоаллергендик диета устануу керек. Ал бала уже 5-6 айдан баштап прикормга өткөн кезде аллергиясы бар заттарды бермейсиздер. Жалпы бул бала болсун, эресектер болсун, аллергияны контактылардан, химиялык веществолордон аулак болуу керек. Яғни кайтадан аскынып кетпес үчүн ремиссияда ұстау өте маңызды.